Облыстағы эпидахуал әлі де тұрақсыз. COVID-19-ды жұқтырғандардың саны күннен күнге артып барады. Кеше солтүстікте 133 адам сырқаттанған. Басым бөлігінде ауру белгілері айқын білінеді. Науқастардың 64-і қала тұрғыны. Осыған дейін аудандардағы жағдай 10-нан аспайтын. Енді Қызылжарда 21, Жамбылда 14, Тайыншада 11 науқастан анықталып отыр. Өңір бұрынғыша қызыл аймақта. Ал Қазақстанда бір тәулікте 6700-ге жуық адам коронавирус жұқтырған. Қазақстан Нұр-Сұлтан қаласында көп бір күнде 1500-ден астам жағдай. Вакциналау науқанына келетін болсақ, 3 200 000-нан астам қазақстандық иммундау шарасынан толығымен өткен. Ал өңірде 123 000-нан астам адам екпенің қос компонентін алған. 190 000-ға жуығы алғашқысын ғана қойдырыпты.